Ох, ё-моё. Так. Печенье жейтін. Холодильникте бірдеңе бар ма? Астында не бар? Дым жоқ па, не үйде? Мен әкеліп қойған. А, бар екен. Кеше ғана әкеліп қойып едім, мен сен ұмытып қалыппын, үстінде екен холодильник. Так, жеп алайын. О, бірақ тоймадым бір нанға. Үйге келгесін жеп. Так, бүгін делалар көп. Еще мен новыйдан не сатып алғанмын, гараж сатып алдым. Так. Балконға жүрейін. Йоу, хей, біріңіздер, достар, сіздермен мен Дарыш Күзет, қалайсыңдар, достар? Бүгін бізде, короче, бір дело бар, және де жақсы жаңалық бар. Мен бүгін гараж сатып алдым өзімнің машинеме. Және де, так, осылай төртінші серия. Достар, мына сериал дейтін бесінші сериядан бітетін болады. Ары қарата сериал кетеді, оған дейтін көп уақыт керек монтаждауға. Тек мынау неғып тұр? Неғып тұр? Бұрышқа тақалып не істеп отыр? Ай, білмеймін, кеттім. Туф, менің ласточкам, мынау ласточкам. Че, осымен барамыз ғой қазір ауылға, қалаға. Так, артпен жүрейік. Достар, сіздер арнаға тіркеліп, лайк басып кетіңіздер. Мен 200 подписчикке жеткізіп тастайық. Ей, қай жаққа барып жатырмын? А, бәсе. Короче, менің гаражым мына гараждың несінде ғой, қазір көрсетейін сіздерге. Так, бұрылып алайық. Так. Міне ғой, достар, менің нем. Гаражым, ласточкам тұратын гараж ғой бұл. Вы что? Мен негізі бұл гараж сатып алмадым. Не, полицияда жұмыс істеп келатқаныма неше? Бір 3 жылдай болып қалды. Сосын не және бір не сыйлады? Гараж сыйлады. Так, мына ласточкамды қарасаңыздаршы. Так, достар, мен ласточкамды гаражға қоя берейін, сосын бастаймын видео. Так, достар, дело дейтін осы үйде, осы үйде дейтін полицияның, басшының оң қолы бар, сол дейтін наркотик. Так, мына охранник айтайын. Охранник, салам алейк, сосын мен дейтін, короче, мына, полицияның досы боламын, сол сөйлесуге келдім. Маған дейтін охранниктің достары керегі жоқ. А, қолыңда одноразка бар ма? Онда маған беріп кет. Сосын кір, мен шегіп тұрайын. Мә, саған одноразка керек пе? Мә, онда, мен кіре берейін де. Так, мына жақ, а, мына жақта охранник бар екен. Так, а, міне тұр екен ғой есік. Ой, мынаны шатасып жүрмін ғой мен. Так, кірейін. Так, мына сундукта бірдеңе бар ма? Так, бізге дело дейтін не, одноразка деп тұр ғой. Не, наркотик табу керек осының үйінен. Наркотик табылмаса, онда басқа жерде тығып жүру. Қай жақтан кіреді? Қай жағында мынау? Терезелері ашық. А, міне тұр, міне, міне, міне. Оған шейін сундуктарын бірдеме іздеп қайтайын. Наркотик бірдеме бар ма? Бұл негізі жұмыстан баяғыда шығу керек еді. Ну, бастық дейтін алып қалды оны, просто барған. Просто отпуск сияқты жүр ма? Жұмыс істемейді, рахат. А, міне. Чё там? Бастықтан оң қолы. Сенімен сөйлесу керек, короче. Сені деген, короче, бала. Наркотик қабылдайды дейді, наркотик сатады дейді, сол дұрыс, шын ба? Қой, жоқ, ондай емес. Ал пистолет шығарсам ше. Ал не нағыл дейсің. Осылай тұрып пам етіп атсам бар ғой. Сен білесің де аласың. Нағыл дейсің ал. Айтшы ал бізге. Кел пара жазамын дейсің бе? Кел пара жазамын онда қазір. Мен сен қазір, ей, бастық айтты өзі, сен наркотик не істейді дейді, адамдар өліп жатыр дейді, сол. По разам хочешь, да, ты? По разам шығасың ба? Келші онда. Келсей, ей, сен, мә, нах. Кетші бәрін. Талдырып тұрған соң бір удармен ш. Так. Қаш, қаш енді, бля, ана охранниктерін шақырды уже. Охранник деп айқайлады ғой. Так. Ей, короче, маған одноразканы бер. Анау не айқайлап отыр, мә? Бұға айқайлап отыр, мә саған. Қаштым ш. Бля, қаш, қаш, қаш. Еба, достар. Енді бұны бастыққа айту керек. Сосын дейтін маған түрмеге отыр. Е, менің ласточкам тұр да. Жай тұра берсін, ешкім ұрламайтын бар. Еще кілті де жоқ. Так, мына жақтан секіріп кетуге бола ма? А, жоқ, мына жерден секіріп. Мынаны алып қояйыншы мынаны. Мынаны алып қояйын. Ой, өліп кетті. Так, мына сындырып алып алайын. Сосын секіріп кетейін. Так. Бош, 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 киіп қоймаса ана охранниктер пистолетпен. Не мына еще менде оқ бітіп қалыпты ма? Опа, секіріп кеттім. Так, мына вокзалдың қасының ішінде отырайыншы ма? Сосын полицияларға хабарласайын. Так. Короче, достар, осымен видео аяқталды. Давайте келесі серияда кездескенше.